Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Қаражал қаласының халқына жаңа әкімді танысырды. Басшылық қызметке Тілектес Досаев тағайындалды. 10 жыл атышулы аптовка қаржы пирамидасын құрып, алаяқтық фактісі бойынша ұсталған Елена Колесникованы осыншама мерзімге бас бостандығынан айыруды сұрап отыр. Қарағанды облысында шағын қалалар мен ауыл әкімдерін сайлау науқаны аяқталды. 4 жылдық қызмет мерзімі аяқталған шенеуніктер қайтадан сайлауға түсіп, халықтың сенімінен шығуға тырысты. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Қаражал қаласының халқына жаңа әкімді таныстырды. Бұл қызметке Тілектес Досаев келді. Тілектес Досаев осыған дейін облысты мемлекеттік сәулет құрылысты бақылау басқармасының басшысы қызметін атқарған. Қаражал қаласының басшысы облыс әкімінің барған іссапары барысында тағайындалды. Аймақ басшысы Ерлан Қошан Қаражал қаласына жаңа әкімді тағайындады. Шаһарды Тілектес Досаев Темірбек ұлы басқаратын болды. Тілектес Досаев 1974 жылы Павлодар облысында дүниеге келген. Досаевтың инженерлік әрі экономикалық мемлекеттік және жергілікті басқару бойынша екі жоғары білімі бар. Қызмет сатысында әкімдікте тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық, абаттандыру салаларында қызмет атқарған. Сондай-ақ облыстың сәулет құрылысты бақылау басқармасын басқарды. Тілектес Темірбекұлы жергілікті мәслихат депутаттарының дауыс беруімен сайланды. Қаражал қаласының әкімдігіне инженер құрылысшы және бакалавр экономика және бизнес бакалавры. Еңбек жолын 2000 жылы бастаған, 2009 жылда облыстың аппаратының әкімінде жұмыс қызмет жасаған. Қазіргі қызметі 20 жылдан бері мемлекеттік архитектура және құрылыс бақылау басқармасының басшысы. Аймақ басшысы мен облыстағы сала басшылары Қаражал қаласы мен осынау қалаға қарасты Жәйрем кентіне барып, ондағы өндіріс орындары мен әлеуметтік нысандардың жұмыстарымен танысты. Қаражал мен Жәйремде 18 мыңға жуық халық тұрады. Іссапар барысында облыс әкімі жиын өткізіп, көпшіліктің пікірін тыңдады. Бұл екі елді мекенде де ауыз су тапшы. Жерасты суынан тартылған су құбырлары ескірген. Бүгінде бұл жұмыстар біртіндеп шешіліп келеді. 2020 жылдары екі елді мекенде де халық толықтай сумен қамтылады деп жоспарлануда. Сонымен қатар Қаражал қаласының қасындағы ауылдарға қатынайтын автокөлік жолдары жөндеуді қажет етеді. Жәйремдіктер Қаражалға бір құжат үшін бірнеше рет барады екен. Мен мысалы үшін бір пресс-конференцияны қалыптастыру үшін осы Қаражалға 5 рет келдім. Менің күшімім бар, мәшинам бар, қаржым бар. Ал елдің бәрінде ол жоқ. Жәйремді тұрасыз. Жәйрем деген Тұрғындардың пікірінше ауыз су мәселесі шешіліп келеді, алайда ол су бау-бақша өсіруге жетпейді. Сондықтан техникалық су көздерін тарту да ескерілсе, оған қоса абаттандыру жұмыстары жасалса. Сонымен қатар жәйремдіктерді құжат үшін қайта-қайта көлік жалдатып Қаражалға салытпай, жергілікті мекенде мәселелер шешілсе деген ұсыныстар айтылды. Аймақ басшысы барлық пікірлерді тыңдап, жергілікті кәсіпкерлерге де тұрғындардың әлеуметтік түйткілдерін шешуге қолдау көрсетуін ескертті. Вы же хотя бы должны помогать мне, слова. Если на места, ты меня вот сюда пущаешь. Я вот зам, где мой зам? Что вы все делаете? Вот я ему получаю. Кейін соңында облыс әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына тапсырма берді. Сондай-ақ қосымша су көздерін қарастыру, жол салу және абаттандыру шаралары да біртіндеп орындалатынын атап өтті. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 10 жылға бас бостандығынан айыру. Қарағандылық прокурорлар осыншама мерзімді Елена Колесникова үшін сұрап отыр. Атышулы аптовка қаржы пирамидасын құрып, алаяқтық фактісі бойынша ұсталған күдіктінің сот процесі әлі де жүріп жатыр. Тергеу шараларының қорытындысы бойынша Астана, Теміртау, Қарағанды қалаларынан 752 адам автовка қаржы пирамидасының құрбанына айналған. Миллиондаған қаржыны қалтасына басқан компанияның басшысына айыптаушылар қылмыстың толық дәлелденгеніне байланысты жалпы режимдегі колонияға 10 жылға тоғытуды сұрап отыр. Ал Елена Колесникова өзінің кінәсін толық мойындамай отыр, айтуынша оның жалғыз заң бұзған түсі салымшылар алдындағы міндетін орындамауы дейді. Сондай-ақ күдікті салымшылардың қаражатын уақытылы қайтаруға жеке тұлғалардың арызы мен құқық қорғау органдары кедергі жасағандығын айтады. Қазіргі таңда Елена Колесникова уақытша қамау изоляторында отыр. Сотқа дейінгі тергеу шараларында анықталғандай, қаржы пирамидасының жұмысы тоқтатылғанға дейін олар халықтан 3 миллиард теңге жымқырған, оның 2 миллиардын қайтармаған. Аталған іс бойынша 1500 адам тыңдалып, 2000-нан аса тергеп тексерулер жүргізілген.
Бүгін ғана аяқталған сот процесінде прокурорлар күткенде Елена Колесниковаға 10 жыл емес 4,5 жыл бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Сондай-ақ сот зардап шегуші тараптың пайдасына 385 миллион теңге қаржын өтеу туралы шешім шығарып, кінәлінің бар мүлкі тәркіленді. Айта кетейік, Оптовка қаржы пирамидасынан зардап шеккендердің ішінде Елена Колесникованы жақтағандар да табылған. Олардың айтуынша, шағын дағдарыстан кейін компания барлық қаржымызды пайыздық мөлшермен бірге қайтарар еді дейді. Бірақ осы күнге дейін алданған салымшылардың пайыз түгіл негізгі соманың өзі қайтарылмаған. Жанайдар Майкендастан, Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды облысында шағын қалалар мен ауыл әкімдерін сайлау науқаны аяқталды. 4 жылдық қызмет мерзімі аяқталған шенеуніктер қайтадан сайлауға түсіп, халықтың сенімінен шығуға тырысты. Облыстық сайлау комиссиясының хабарлауынша, биылғы сайлау науқанына 129 округ бойынша 400-ге жуық үміткер қатысқан. Елбасының 2013 жылғы жарлығы бойынша аудандарға қарасты қала ауыл әкімдерін сайлау туралы шешім қабылданған болатын. Осыған сәйкес 2013 жылы Қарағанды облысы бойынша 202 ауыл әкімдері 4 жылдық мерзімге тағайындалды. Жоспар бойынша өкілеттілік уақыты аяқталып бос қалған орындар үшін ағымдағы жылдың 8-9 тамыз күні сайлау науқаны өткізілді. Сайлау 8-9 августе бітті. Қарағанды облысы бойынша. Жаңағы жөзіңіздеріңізге айтқанда 129 ауыл бар, поселкалар бар, селулар бар. Сол бойынша жаңағы 83 ауыл округы, 22 поселка, 24 село, 129 барлығы. 391 кандидат өздерін ұсынған болады. Сайлау қорытындыларына сәйкес ең көп дауыс жинаған 129 үміткер лауазымды орынға тағайындалды. Атап айтқанда 83 ауылдық округ, 22 кент, 24 ауыл әкімдері лайықты орындарына жайғасты. Енді кәсіби тексерістен соң шенеуніктер жаңа қызметтеріне толық кірісетін болады. Орта жасы 50-ді құраған жаңа қала ауыл басшыларының 121-і ер адам болса, қалған 8 әйелдер. Сондай-ақ орталық сайлау комиссиясы сайланған жалпы әкімдердің 53%-ның жаңарғандығын хабарлады. Облыстық сайлау комиссиясына кандидаттардан, наблюдательдерден ешқандай шағым түскен ешқандай. Жергілікті территориалдық комиссияларға да ешқандай шағым түскен. Барлық жерде заңға байланысты жақсы дайындықпен ұйымдастырушылық үлкен дайындықпен барлық жақсы. Айта кетейік, заң бойынша жергілікті әкімдерді жасырын түрде мәслихат депутаттарының дауыс беру арқылы 4 жылға сайланды. Тағы бір тың ақпарат, сайлауға түскен үміткерлердің 363-і қазақ, 14 орыс, қалғаны өзге ұлт өкілдері болды. Ал мамандықтары бойынша сайлауға мұғалім, дәрігер, заңгер, экономист және ауыл шаруашылық саласының өкілдері қатысты. Жанайдар Мекенжасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров қарағандылық кәсіпкерлерді қабылдап, шағын және орта бизнеске қатысты сұрақтарға жауап берді. Ашық есік күні форматында ұйымдастырылған шараға келушілер әкімдік қызметкерлерімен қатар өнеркәсіп және индустриалды инновациялық даму басқармасының мамандарынан, даму кәсіпкерлікті қолдау қоры мен кәсіпкерлер палатасы өкілдерінен де тегін кеңес алу мүмкіндігіне ие болды. Елена Ерш 20 жылдан бері жеке кәсібімен айналысып келеді. 2 жыл бұрын Майқұдық елді мекенінде 120 балаға арналған балабақша ашқан. Қазір ол жер алып 250 балаға арналған мектепке дейінгі мекеме ашқысы келеді. Неліктен балабақша ашқыңыз келеді деген сұраққа Елена ойланбастан мектепке дейінгі білім беруді дамытқысы келетінін айтты. Эта сфера у нас ещё не развита. Бұл сала бізде әлі толық дамыған жоқ. Елімізде балабақшалар мен мектепке дейінгі балаларға арналған білім алатын мекемелер жетіспейді. Мен өз үлесімді қосқым келеді. Әрине, мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп жатқанына қуаныштымыз. Қолдаусыз біздің қолымыздан еш нәрсе келмейтін еді. 2 сағат бойы қарағандылық кәсіпкерлер ресми тұлғалардың сервистік және консультациялық қызметтеріне жүгіне алды. Қарағанды облысының кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы 2017 жылдың ақпан айынан бастап жұмыс істейді. Орталықтың басты мақсаты кәсіпкерлерге қызметтің толық пакетін ұсыну болып табылады. Жыл басынан бері 2000-нан астам кәсіпкерге қызмет көрсетілген. Орталық мамандары заңгерлік, бухгалтерлік қызметтер көрсетумен қатар кез келген кәсіпкерлерге арналған оқыту курстарын өткізеді. Сегодня у нас такое знаменательное событие. Бүгін кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы үшін ерекше күн, себебі Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров алғаш рет кәсіпкерлерге кеңес жүргізуде. Бүгінгі өткізіліп отырған ашық есік күні кәсіпкерлер үшін өте тиімді, себебі олар көптен бері өздерін мазалап жүрген сұрақтарының жауабын алды.
Кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы келесі қызмет түрлерін көрсетеді. Жобаларды қолдау, бизнесті қолдаудың мемлекеттік бағдарламалары, заң қызметтері, кедендік процедуралар. Сондай-ақ бухгалтерлік қызметтер, ақпараттық технологиялар саласында қызметтермен кәсіпкерлерді оқытуда қарастырылған. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Атақты Қарағанды кәмпиттері қайтадан дүкен сөрелеріне шығарыла бастайды. Дағдарыс пен бәсекеге қабілетсіздіктің салдарынан жұмысы тоқтаған аталмыш фабрика жаңғырту бағдарламасының жоспарына енгізілді. Ағымдағы жылы осы кәсіпорын үшін Қазақстанның даму банкінен 82 миллион доллар инвестиция тартылып, өндіріс қайта жанданады. Осы және өндіріске қатысты өзге де тың жаңалықтар кезекті өңірлік коммуникациялар қызметінде талқыланды. Бүгінде Қарағанды облысында 80 индустриалдық жоба іске асырылып, 6000-нан аса жұмыс орны ашылды. Ал ағымдағы жылы жалпы сомасы 90 миллиард теңгені құрайтын 9 жобаны іске қосып, 500 жаңа жұмыс орны ашу жоспарланған. Журналистер алдында есеп берген Қарағанды облысының өнеркәсіп және индустриалды инновациялық даму басқармасының басшысы соңғы жылдардағы аймақтың даму қарқынында өсім бар екендігін айтады. На территории центрального Казахстана. Өздеріңіз білетіндей орталық Қазақстан аумағында пайдалы қазбалардың көп түрі өндіріледі. Оның ішінде көмір, металлургия, түсті металлургия өндірісі біздің аймақта жақсы дамыған. Әлемде жүріп жатқан дағдарысқа қарамастан соңғы 5 жылдағы Қарағанды облысының өндірістік саласы тек алға жылжып келе жатыр. Бір ғана мысал, соңғы 6 айдағы өндіріс көлемі жағынан біздің облыс республика бойынша 2-ші орынға шығып, құны 1 триллион 57 миллион теңге тұратын өнім шығарған. Сондай-ақ баспасөз мәслихаты барысында көптен бері облыс халқы мен журналистері толғандырып жүрген Қарағанды кәмпиттер акционерлік қоғамының жағдайы да сөз болды. Басқарма тарапы бір кездері облысымыздың брендін айналған фабриканы қайта жандандыру жұмыстарының жүріп жатқандығын жеткізді. Келесі жылдан бастап, биыл жылдығы соңына дейін қаржыландыру мәселесі шешіліп, келесі жылы қондырғыларды оборудованиені әкелу басталады. Қазіргі таңда фабриканың ішінде бүкіл жаңа оборудование әкелуге құрал жабдықтарды орнатуға орындардың бәрі дайындалып, тиісті жұмыстар атқарылған. Бұл фабрика модернизациядан өткеннен кейін 150-ге тарта өнім түрін шығарып, жаңғыртылған жаңа өнім түрлерін шығаратын үлкен өзіміздің брендіміз қайтадан қалпына келеді. Өндіріс саласындағы тағы бір тың жаңалықтардың бірі маусым айында ашылған отқа төзімді материалдарды шығаратын кәсіпорын іске қосылды. Сондай-ақ Қаражал қаласында ашылған барит рудасын шығаратын Қаражал оперативтік өндіріс ошағы аймақтың индустриалдық инновациялық дамуына тың серпін берді. Ал ағымдағы жылы ашылу жоспарланған геохимиялық зертхана геологиялық инфрақұрылымды дамытуға айтарлықтай үлес қосады дейді мамандар. Жаңа кешеннің құрылысы сәтті аяқталса, жерасты сулары мен пайдалы қазбаларға жоғарғы сапа негізінде зерттеулер жүргізілетін болады. Жанайдар Майкин, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында кәсіптік мамандықтарға дайындауда 900 адам қысқа курстарда қайта оқытылмақ. Оларға 16800 теңгенің айналасында шәкіртақы да төленеді. Қарағандыда кәсіпорындар көп болғанымен техникалық мамандар жетіспейді. Сондай-ақ оқуға түсе алмай жүрген жастар жұмыссыз бос жүр. Бұл бағдарлама осындай мәселелерді шешуге арналған. Қарағанды қаласы әкімдігінің жұмыспен қамту орталығы халықты еңбекпен қамтамасыз ету және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында тұрғындарды қажетті кәсіптерге қайта даярлауда. Онда білім аламын деген жастар 2 айдан 4,5 айға дейін арнайы курстардан өтеді. Бүгінде 180 адам оқуын бастап кеткен. Қысқа мерзімді курстарда 40% теория, 60% тәжірибе түрінде оқытылады. Ол мамандықтардың ішінде дәнекерлеуші, есепші, шаштары сияқты 20 мамандық бар. Безработные граждане. Жұмыссыз әрбір адам еңбек етуге қабілетті болса, зейнет жасына дейінгі адамдардың бәрі де оқытылады. Тек білім алып жұмыс істеуге құлшынысы болса болды. Сондай қайта даярланған мамандарға кәсіпорындармен келісіп жұмысты тауып береміз. Елімбаха Базарова 21 жаста, 2015 жылы колледжді бітірген. Енді міне 2 жылдан бері жұмыс таппай бос жүр. Бойжеткен есепші экономист мамандығын өте жақсы бағамен алып шыққан. Әлеуметтік желіден жаңа бағдарламаны оқып, құжаттарын жұмыспен қамту орталығынан тапсыруға бекініпті. Жасөспірімнің айтуынша, ағылшын тілі курсын оқып шықса, оның болашағына үлкен септігін тигізбек. Думаю, что английский язык сейчас он очень. Құжаттарымды тапсырдым, енді жауабын күтемін. Қазақстанда ағылшын тілі өте қажет. Бұл мамандық болашақта қажет деп ойлаймын. Қысқа мерзімді курстан өтуге аса көп құжаттар керек жоқ. Онда жеке куәлік, еңбек кітапшасы, білімі бойынша 086 үлгісіндегі денсаулық жөнінде құжаттар керек. Бұл бағдарлама тек жұмыссыздарға арналған. Құжаттарды қабылдау мерзімі тамыз айына дейін жалғасады. На любой курсе обучения, если он пойдет,
Вот, ежемесячная оплата стипендии составляет 16 тысяч. Бүгінде жастардың көпшілігі ағылшын тілі курсына барғысы келеді екен. Кез келген кәсіп іздеген адамның жұмыспен қамту орталығына хабарласуына болады. Қайта даярлау курсын оқығандар өз саласы бойынша емтихан тапсырып, арнайы маман болғанын дәлелдейтін куәлік алып шығады. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға кеткен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.